Sarıgaştık dihandar kavun karbızı dalada emes, jılıjayda ösire basadı. Sonun arkasında önümde bir jılda bir neşe ret jinaydı. Budan bölek osı karbızın jaña sürüptarın egip, dämi tül üyürgen önüm türlerin köbeyte tüsken. Вадим Мамедов өзінің жылыжай кешенінде бақша өнімдерін зерттеумен айналысады. Соңғы уақытта қауын мен қарбызға сынақ жүргізіп жүр. Мақсаты шағын алқаптан мол және ерте жинау. Голландиялық қауынды жерсіндіріп, кәдімгі қарбызды жылыжайда өсіріп отырған шаруа әлі де ізденіс үстінде жүр. Тәжірибе алаңындағы 18 соттық аумаққа егілген бақша дақылы ерте өнім берді дейді. Ал 2 аптадан соң толық пісіп, дәмі әлде қайда тәтті болатынын айтады. Шаруа тынымсыз тірліктің арқасында жетістікке жете бастады. Әдеттегіден ерте түйнек салған көкөніс тамшылату әдісімен суарылады. Көшетке қажетті минералды тыңайтқыштар да құбыр арқылы тамырына жетеді. Сондықтан суды үнемдеп, өзге де шығын көлемін азайтуға болады дейді. Голландияға барғанымызда бір қызық нәрсе көрдік. Көргенде жедік даже. Қауынды сойсаңыз іші қызыл, дарбыз сияқты. Дарбызды сойсаңыз іші қауын сияқты сары. Енді бірінші былай түріне қарап бір bir jaqpaytın sıyaqta bolıp qaldı da endi bir damın tartqan endi bir tatlı damı men de son narsani körgen ekin öşe de özimizin qazaqstanlıqlarga jetkizip körsetsek endi jılı sol uruqlardan akep osınday waqtta pisedin qılamız. Dihandar şet memleketin şarvalarımen tığız baylansı ornatkan, Türgelimen Galandiyanın enbek adamların audanğa jiyi şağırıp, özlerde türlü elden tanıs tırşılıgımen tanıs. Osılayşa kaun men karbızdı ösürudun jaña teknologiyasını engizuge asık. Biyil o şerde özümüz oylasıp o şerge egip eksperiment jasap darbızlarga kanday neler dariler kerek kanday darilermen jaksı öset mına betin bölüp dari berip mına betin baska dariler berip sol şerde eksperiment kılıp körüp atmız da sol sebepten o şerge egilgen o şerde mına kavun egilgen darbızdın eki türleri egilgen bizge yete pisirip yete şıgaru üçin osı jılıjayga kelip o şerden köşet istetip son şıgarıp atmız. Түркістан облысының аграрлы аймағына айналған Сарыағаш өнімді әр тараптандыруға бет бұрды. Ауданда 683 гектардан астам жылыжай кешені бар. Шаруалар құнарлы жерді тиімді игеру үшін бір алқаптан 2-3 түрлі өнім жинау әдісіне көшті. Жылыжайда өнімді әр тараптандыруға жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Соның бір несі мынау Жартөбе деген ауылдық округ бар. Сол жерде қазір бір шаруа қожалығымыз 1,5 гектар жерге жаңа лимон өнімін өндіріп отыр. Былтырғы жылы 478 тонна өнім алғанбыз. Енді биылғы жылда Алла қаласа одан да жаңа өнімімізді жаңа соңғы технологиялар пайдаланып отырып, өнім көлемін арттырып, жаңа елге жаңа қызмет қылғанбыз деген ойымыз бар. Шаруалар жылыжайда жайқалған қауын қарбыз аз күнде түйнек салғанымен әзірге оның дәмі қандай болатыны белгісіз дейді. Себебі бақша дақылы күн көзіне тәуелді. Жабық жылыжайда өсірілген өнім өз тиімділігін көрсетсе, өзге шаруашылықтармен бірге кеңес талқысынан өтетінін айтады. Түркістан облысынан Нұрсұлтан Мұхамметжан, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24.